әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Астананың ауқымы күннен күнге артып, қанатын кеңге жайып келеді. Жүздеген жаңа тұрғын үй кешендері мен әкімшілік ғимараттар бой көтерді. Халық саны өсті. Сондықтан ел ордада тазалық жұмыстарына бұрынғыдан да ерекше мән беру қажеттігі туындады. Осыған орай, жыл өткен сайын ел ордада қоқыс жинау жүйесі жетілдіріліп келеді. Пластикке арналған контейнерлерді орнату жұмыстары жүргізіліп, алдағы уақытта қағазға арналған жәшіктерді қойылмақ. Жақында Астанада осы аталған істердің барлығына жауапты мекемені сайлау тендері өткен еді. Сол жерде өзгелерден бәсі биік түсіп, жеңіске жеткен, бүгінде қала тазалығына тікелей жауапты мекемелердің біріне айналған Clean City мекемесі. Қаламызда халық саны да артты. Сонымен қатар шағын және орта бизнес кәсіпорындар да көбейді. Демек қатты тұрмыстықтарды артатын заңды. Қаламызда жылына 400 мың тоннадан астам қатты тұрмыстық қалдықтар жиналады. Clean City NC мекемеміз болса, сондай қатты тұрмыстық қалдықтарды жинап шығарады. Clean City мекемесінің негізгі міндеті тұрғын үйлерден, қоғамдық және қызметтік ғимараттардан шығатын тұрмыстық қалдықтарды шығару. Мекеме базамызда 66 қоқыс таситын көлік бар. 300-ге жуық жұмысшы, 11 мыңнан астам қоқыс контейнерлері және 130 пластика бөтелкелерді арналған тор жәшік бар. Алдағы 5 жылда бас қаламыздың тазалығына жауап береміз. Қазір тұрғын үйлердің аулаларында аузы мұрнынан төгіліп, ашылып шашылып жатқан күл қоқысты көрмейсіз. Контейнерлер орналасқан орындардың да айналасы таза. Себебі Clean City-дің басқа тазалық мекемелерден ерекшелігі де сонда, мекеме қызметкерлері контейнерлердегі күл қоқысты тазалап әкетумен қатар қоқыс жәшіктерінің айналасында, нақтырақ айтсақ, 3 метрге дейінгі аумақты сыпырып сиіріп, мұнтаздай қылып кетуге міндетті. Мекеме базасында осындай контейнерлерден 11 мың данасы бар. Бұлардың 800-ге жуығы биыл қайта жаңартылды. Бұл контейнерлер апта сайын санитарлық ережелерге сай тазаланып дезинфекция жасалып отырады. Сонымен қатар мекеме тұрмыстық қатты қалдықтарды бөліп алып жинауға ерекше көңіл бөліп қолға алып отыр. Мәселен, мынадай пластикалық бөтелкелерге арналған 130 тор жәшіктер бар. Және бұл тек қана Алматы, Есіл аудандары бойынша. Пластик қалдықтарды бөлік сұрыптаудың сыры неде? Оның себебі пластик бұйымдары мамандардың зерттеуіне қарағанда 500 жылға дейін іріп шірімейтін көрінеді. Бейберекет тастай салынған мұндай қалдықтардың қоршаған ортаға зияны да орасан. Жылдан жылға қоқыс шығаратын жәшіктер жаңартылып жатыр. Өйткені айтамыз ғой, жаңадан технология қолданып жатырмыз деп. Сондықтан сол технологияға лайық сайыскерлер біз әртүрлі мына шетелдерде нелер бар ғой, жаңадан шығып жатқан технология, соларды қолданамыз. Одан қалды жаңадан шығып жатқан нелермен бәрімен танысып, өзімізге қайсы лайықты, біз мынау ауа райына лайықты келіп тұрған нелерді жаңартып қолданып жатырмыз. Күн сайын қоқыс таситын 66 көлік Алматы мен Есіл аудандарында тазарту жұмыстарын жүргізеді. Қоқысты оқыпты жинап, уақытында шығаруды өздеріне маңызды міндет санаған мекеме қызметкерлері рейске шықпай тұрып, міндетті түрде медициналық тексерістен өтеді. Біздің жұмыс қаланың тазалығына жұмыс істейміз ғой. Тазалық болу үшін біз таңғы сағат 6-тан бастап жұмысқа шығамыз. Сағат 2-ге дейін былайша жұмыс уақытысы. Сол күніне 2 не жасаймыз керек, өзімізге берілген участок 20 18-20 нелі болады ғой, осындай жаңа түсіріп отқан нелеріңіз сияқты. Сондай нені тазалаймыз, соған жауап береміз. Осы жұмыстың арқасында бала шағамызды бәрін асырап отырып. Астана жылдан жылға өсіп жатқандықтан тазалық жұмыстарына қаржы қарастыруда соған сәйкес артып келеді. Мәселен, биыл бұл мақсатқа 15,1 миллиард теңге бөлінген. Бұл 2010 жылмен салыстырғанда 3 есе көп. Жұмыс ауқымы кеңейгендіктен қаланы таза ұстау жөніндегі механизмдер қайта қаралып, жаңа бағдарламалар қабылданды. Сол бойынша жоспарлы жұмыстар жүйелі жүргізіліп келеді. Қай қалада болсын, қоқыс пен тұрмыстық қалдықтарды уақытылы полигонға шығаруға баса назар аударылады. Өйткені дер кезінде әкетілмеген қоқыс ауаны ластап, айналаның көркін кетіріп, тұрғындардың арыз-шағымын тудырады.
бұл мәселемен Clean City мекемесі тікелей айналысады. Clean City мекемесі Астана қаласын абаттандыру ережесіне сәйкес жиналған қатты тұрмыстық қалдықтарды арнайы қоқыс өңдеу зауытына жеткізеді. Бұл қоқыс өңдеу зауыты келген қатты тұрмыстық заттарды сұрыптап, өңдеп, қайтадан кәдеге жаратады. Ал енді өңдеуге келмейтін басқа да түрлі тұрмыстық қалдықтарды арнайы қоқыс полигонына жөнелтеді. Зауыттың қуаттылық күші жылына 250 тонна қоқысты өңдеу болып табылады. Бүгінгі күнге біз мына оборудованиемізді модернизация дейміз, жаңарту арқасында ремонттық жөндеу жүргізу арқасында күніге қалаға бүгінгі күнге 1000 тоннаға дейін қоқыс қабылдап өңдеп отырмыз. Бұл жерде ең бастысы PET жаңағы баклажка дейміз, баклажкалардан алады, стеклоны алады, әйнекті бөлек алады, шыныларды. Қағаз әдейін алынады, темір әдейін алынады. Қалғаны барлығы брикеттеліп, престеліп, полигонға жөнелтіледі. Оның ішінде тағы да производственный цехіміз бар, өндіріс цехіміз үлкен осы жақында ашылды. Оны ішінде біз пластмассовый жаңа банкаларымызды переработ жасаймыз, өңдейміз. Одан флекс шығады, флекс осын гранулы деген жаңағы готовый продукт шығады пластмассы. Мамандардың есептеуіне қарағанда қазір Астанада күніне орта есеппен 1000 тоннадан астам қоқыс қалдық полигонға шығарылады екен. Бұл тазарту мекемелері үшін өте ауқымды жұмыс екенін айтпаса да түсінікті шығар. Clean City серіктестігінің мәліметіне қарағанда 6 жылдың ішінде Астанадан 1 миллион тоннадан астам тұрмыстық қалдық шығарылған. Бұрын барлық қоқыс қалдықтарды полигонға апарып төге салатын. Қазір оны сұрыптау мен өңдеу жолға қойылды. Және қоқыс өңдеу зауытының тағы бір ақжолтай жаңалығы Қазақстанда бұрын соңды болмаған қайта өңдеуге жарамсыз пластиктерден май мен газ өндіретін зауыттың салынып жұмысқа кірісуі. Бұл біздің украиндық әріптестерімізбен бірге отырып салынған зауыт. Бұл зауыт как пилоттық жоба. Қазақстанда бұндай зауыт бұрын соң болмаған. Қазір міне бұл көріп отырғандарыңыздай майдың қалдығымен пластмассының жаңағы неутильный фракция дейді, переработке жатпайтын, өңдеуге жатпайтын пластмассыны осы жерде өңдейді. Күндіге тәуліктік қуаттылығы шамамен 30 тоннадай болады. 15 тонна жарамсыз май болса, 15 тонна пластика. Мына көріп тұрғандарыңыздай реторталарға салынады. 200 градустан 350-400 градусқа шейін қыздырылып, соның қыздырылып болғаннан кейін бізде тұрмыстық топливо дейміз, жаңағы тұрмыстық май, кәдімгі пешной топливо. Сосын пиролизный газ шығады. Пиролизный газымыз өзіміздің собственный нужды, өзіміздің керегімізге жаратамыз. Екі котельнеміз бар, вот соларға жағылады. Байқасаңыз, соңғы кездері қалада қуысқа немесе тал теректің тасасына бейберекет тастай салатын қоқыс көзге түспейді. Аяқ жолдардың бойы да жинақы. Алабажақ көрініске енген қоршаулар мен белгілер, орындықтар мен қоқыс жәшіктері, шам бағандар мен көпірлердің жан-жағы сырланып, тазаланып, ретке келтірілді. Көше бойларын тазалап, су шашып жүрген техниканы жиі көресіз. Не керек, Астанадағы күнделікті тазалау жұмыстарына көңіл толы. Біз бүгінгі хабарымыздың бірінші бөлімінде еліміздегі ең таза қала, елордамыз Астанамыздың тазалығына тікелей жауапты мекеме Clean City мекемесінің жұмысын таныстырып өттік. Енді екінші бөлімінде әдеттегідей экспо алаңындамыз. Бүгін сіздерге Швейцария және Франция павильондарын таныстырмақпыз. Гүл сияқты нәзікте әсем табиғатты сақтап қалғымыз келсе, тек қана таза энергияны тұтынуға міндеттіміз. Бұл Швейцария павильонының тақырыбы. Олар энерготиімділік пен жаңғырмалы энергия көздері саласындағы өз тәжірибесін таныстырып отыр. Және ұйымдастырушылар халықаралық павильондар арасында үздік бестікке кіруге дәмелі. Швейцария жаһандық инновациялық индекс рейтингінде 7 рет ең инновациялы ел ретінде танылған. Энергетикалық стратегия 2050 бағдарламасы мемлекеттің болашақ ұрпағына энергияның қауіпсіз әрі сенімді жеткізілуіне кепілдік береді. Швейцарияның осы бағыттағы тәжірибесі олардың ұлттық павильонында көрініс тапқан. Павильонда тақырыпқа сай 4 үй тұрғызылған. Олар күн энергиясы,
картоп энергиясы, сутегі қуаты мен швейцариялық инновациялық үйлер. Швейцария павильонының тақырыбы, яғни күлден энергиялы болып аталады, flower power, күлдің қуаты. Сол мақсаттан құрылғыларға қарайтын болсақ, бұл құрылғылар гүлдерге ұқсалып салынған, яғни бұларды болашақта үйдің ішіне орнатылады. Бұл құрылғылар қалай айналады дейсіз ғой, бұл құрылғылар адамнан энергия алып, ішінде магнит бар, сол арқылы айналып, яғни комнатаның үйдің ауа райын, ауа несін, температурасын бір қалыпты сақтап тұрады, сол мақсатта салынған. Жалпы бұл мемлекетте энергия қорының 80% басқа елдерден импортталады. Қазақстан Швейцарияға мұнай жөнелтеді. Алайда бұл энергия қорының тек 16% ғана құрайды. Швейцариялықтар бұған балама ретінде күн энергиясын құп көреді. Швейцарияда өздеріңіз білетіндей толықтай күн энергиясының есебінен ұшатын алғашқы ұшақ құрастырылып шығарды. Мына тақта сол ұшақ жайында кең мағлұмат береді. Solar Stratus компаниясы құрастырып шығарған бұл ұшақты швейцариялық эко-инноватор Рафаэль Домжан басқарады. 2019 жылға қарай 25 шақырым биіктікке ұшатын ұшақ арқылы стратосфера қабатына көтерілу жоспарланып отыр екен. Күн энергиясы үйінде сіздер кіретін болсаңыздар, ол Монтероза деген үй туралы айтып береді. Ол Швейцарияда орналасқан Маттерхорн деген тау бөктерінде. Содан кейін осы үйді бақыласаңыздар болады, қасбетінде оның күн панельдері орналасқан. Сонда біз күн арқылы энергия аламыз. Сонда жылу дегенде және де күн электроэнергия дегендердің бәрін біз осы үйден аламыз. Екінші үйде аспаздар картоптан роште ұлттық тағамын жасауды үйретіп, күнделікті өмірде энергия үнемдеудің жолдарын айтып береді. Кез келген нәрседен энергия алуға болады дейтін швейцариялықтар картоптың қалдығын ыдысқа салып зауытқа жібереді. Арнайы қондырғыда картоптан биогаз өндіріледі. Қоқысты тастамай жалпы тамақты ысырап етпейік. Мысалы Швейцарияда олар бағанадай картоптың қоқыстарына энергияны өндіруді үйренген. Оны заводқа апарады, сосын заводта одан биогаз жасайды. Ал мысалы ойлап көріңіздер, Швейцарияда 20% бағана көліктер сол тек қана биогазбен жүреді. Ойлап көріңіздер. Және жалпы 83 кг қоқыстан сіз мысалы автобуспен жүретін болсаңыз 100 км жүре аласыз 83 кг. Солай олар биогазды өндіруді үйренген қоқыстан. Бірнеше ай бұрын швейцариялықтар 2050 жылға дейінгі энергетика саласының жаңа стратегиясын қабылдады. Елде атом электр станциялар кезек-кезегімен жабылып жатыр. Бұл шешім Швейцарияның дамудың Қазақстан секілді жаңғырған, баламалы, бейбіт түрін таңдағанын аңғартса керек. Франция павильоны Экспо 2017 көрмесіндегі ең үлкен павильондардың бірі. Оның жалпы аумағы 1084 шаршы метрді алып жатыр. Осы көрме алаңында француздардың әлемге әйгілі ең үздік 8 компаниясы мен стартаптары жаңартылатын энергия көздері саласындағы жетістіктер мен озық инновациялық технологияларын паш етуде. Толығырақ алдағы 5 минутта. Болашақ энергиясы Францияда жасалады. Экспо 2017 көрмесіндегі Франция павильоны осындай тақырыпты арқау етіпті. Бұлар өз елінің маңдайалды кәсіпорындарының өнімдері, жаңғыртылатын қуат көздері мен осы бағыттағы инновациялар арқылы энергетика саласындағы жаһандық сын тәуекелдерге жауап ұсынады. Павильон иелерінің айтуынша, француздар көрмеге негізгі 3 тақырып бойынша келген. Олар экологиялық қала, жаңғыртылатын энергия көздері және экологиялық көлік. Мәселен, экологиялық қала бойынша айтар болсақ, олар құрылыс материалы ретінде бүгінде кеңінен пайдаланып жүрген бетонның бірнеше жаңа түрін әкелген екен. Соның бірі мына 8 сантиметрлі қалыңдықтағы жарық өткізгіш бетон. Транспорт саласындағы эволюция тақырыбы 19-шы ғасырдың өнертапқышы Арман Пежо есімімен байланыстырылған. Оның құрған компаниясы бүгінде қоршаған ортаға еш зиянын тигізбейтін кәсіпорындық автомобиль, электрлі самокат, велосипед және скутер шығарумен айналысады. Сондай-ақ Франция қоқыс қалдықтарын бір емес, бірнеше рет қайта өңдеп, кәдеге жаратуға жіті көңіл бөліп, қоршаған орта мен экология проблемаларына байланысты пікірлерін ұсынып отыр. Бұл бөлім Францияның Виолия және Сектом компанияларына арналған бөлім. Бұл Париж қаласы мен оның маңындағы елді мекендерде жалпы саны 6 миллион халық тұратын аумақтан шыққан күл қоқыс пен тұрмыстық қалдықтарды жинап, қайта өңдеумен айналысады. Ол жылына 2 миллион 300 мың тонна қалдықты өңдеп, түрлі тұрмыстық заттарды өндірумен бірге 300 мың тұрғын үй мен
қоғамдық ғимараттарды тұрақты түрде жылумен қамтамасыз етіп отырады. Жалпы Францияда болашақ энергиясы жайында көптен бері айтылып келеді. Бұл тақырып тіптен мемлекеттік дәрежеде қозғалып, арнайы стратегиялық бағдарламаға қабылданып, қарқынды жүзеге асуда. Thank you.